Тәуелсіздік алғаннан кейін Құдайға шүкір, елбасындағы азаматтарымыз жақсы кірісіп келеді. Әсіресе елбасымыз бізді тарих жыл деп атады. Онан кейін мәдени мұра деген үлкен программа шығарды, бағдарлама. Енді өзіңіз көріп отырсаңыз, немедегі Ұлытаудағы әңгімесі, оның жуықтағы жаңағы келешекке бағдар рухани жаңғыру мәселелері, бұл енді елбасының ұлт тарихына, ұлттың рухани дүниесіне көрсетіп жатқан өзінің қамқорлығы және бағдар мынау. Өзі мен үнемі айтамын, адам деген пенде екі ақ нәрсе өндіреді, көп емес, екі ақ нәрсе. Біреу материалдық байлық өндіреді, екінші рухани байлық. Рухани байлықты үнемі өндіріп отыру үшін үкіметтің қамқорлық керек. Бұл сол ұлтты ұстап тұратын жалғыз жаңағы мықты немен дейміз енді берік сол дәнекері, дәнекерлеуші және дәнекері осы рухани байлық. Рухани байлық болмаса, сен ұлт емессің. Сен қалық емессің, сен мемлекет құра алмайсың. Любой материалдық дүниені Қытайды өндіреді, орысты өндіреді, негірді өндіреді, анауды, мынауды өндіреді, ол өзі тірі жүру үшін шара жасап істейді. Ал рухани байлықты тек қана сол ұлттың, сол мемлекеттің билігі үнемі қамқорлығында алып, оны алақынға салып, ұлықтап отыру керек. Соның нәтижесінде ұлт өседі. Егер оны алғамасақ, оны ұлықтамасақ, онда біз ұлт болудан қаламыз. Осыны елбасымыз өте жақсы түсінгендіктен, жаңағы келешекке бағдар, оны өте салмақты сөз, келешекке бағдар, рухани жаңғыру,